Алло, қайдеймін, достар, сендермен бірге мен, Егемен 24. И бүгінгі видеода, достар, бізде обзор шейдеров деймін. Өйткені бұл шейдер өте керемет шейдер деймін, бұлттарды қараңдар. И өзінің текстур пагы бар деймін, достар. И бұл шейдер менде сәл қатып жатыр деймін, бірақ в общем ойналып жатыр деймін, бірақ өте қызықты шейдер. Шейдердің атын білгілерің келсе, видеоның соңға шейін көрсеңдер болады екен. Егер осы видеоның соңға шейін көрсеңдер, аты шығады деймін, ссылкасын в описаниеде қалдырмаймын. И лайкты басамыз, каналға жазыламыз деймін. Өте кеттік, достар. Сәл қатып жатқан сияқты деймін, өйткені мен соткам слабый сотка деймін, достар. Егер сіздердің соткаларың мощный болса, бұл шейдер жақсы істейтін болады. Қараңдар, достар. И осы шейдер жайлы бірнеше нәрсе айтады. Так, достар, шейдерлерде қатып жатыр менде, бірақ түбі қарасаңдар, қату тоқтатып жатыр. Енді шөптің қозғалғанын көреміз деймін қазір, достар, қараңдар. Так, менде қатып жатыр. Е, менің телефоным көтермейтін сияқты деймін, достар. Бірақ осы шейдерді атын соңғы видеода қалдырамын деймін. Қазір, так, ал енді суды көреміз. Блин, қатып жатыр, достар, қараңдар. Так, мен қуатым өсіп бара жатқан сияқты деймін. Так, былай и былай. Блин, так, қатып жатыр, қатып жатыр, достар, қараңдар. Тіпті судың үстінде де қатып жатыр. Төбеге қарасам, тоқтап жатыр. О, судың әдемісін ай, достар, қараңдар. Жын ғой. Так, шығайын судан. Опа, достар. Че-то мен соткамда қатып жатыр, қатып жатқан сияқты деймін. И планшеттер де жақсы істейтін сияқты бұл шейдерлер. Вау, достар, қараңдар. Мен бірінші рет скачать етіп алдым бір каналдан, бірақ соның ссылкасын в описаниеде қалдырмаймын, ұмытып қалдым деп. Ал енді сайтты есімде жоқ, достар, сосын атын қалдыратын боламын. Так, мына есікті мен енді байқаппын, достар, қараңдар, жап жаңа обновлениеда. Так, и достар, Майнкрафттың 1.16.055 версия, бұл соңғы версиясы деп айтамын, достар, өйткені одан жаңа версия шықпаған деймін, тек қана компьютерде шыққан деймін. Так, жаттар керейін. И жаңа версияда адский обновление болды. И вау, достар, қараңдар, не деген әдемі, а? Түнде, так, түнде жанады екен, достар, қараңдар. Мен бүкіл айналам жағымды, мен жанымда бүкіл свет жанып тұр деймін. Бұл компьютерный версияда шейдерлермен болар еді. Қазір қараңдар, достар, егер сендердің телефондарың мощный болса, бұл қатпай әдемі істейтін болады деймін. Бірақ, достар, комментарий жазыңдар мынандай: кімнің соткасы, аты қандай екен? Менікі Samsung бір деген сотка деп, атын қазір есімде жоқ, бірақ қазір ойнап жатырмын. Так, суды қараңдар. У, че-то бәрі қатып жатыр деймін, достар. И шейдердің атын қазір көресіңдер осы соңғы сәтте деймін, соны скачать етіп алсаңдар болады деймін. И қазір қараңдар, мә, жұлдыздар, қараңдар, достар, бұлттарды. Мына компьютерный версиядағы шейдерлер болады, тура сол сияқты әп әдемі деймін. И пока.